Ұста, шебер, халықтың тірегі. Қазақта ұстаны ұстасаң ырысың тұтас деген сөз бар. Бұл жай мақал емес, ғасырлардан қалған ақиқат. Батырдың қолында қылышты соққан кім? Елді қорғаған сауытты соққан кім? Халықтың киіз үйін, ер тұрман, тұрмысын жасаған кім? Ол ұста. Ұсталық тек темір ұстау емес. Ұсталық шыдамдылықтың, әділдіктің, еңбектің философиясы. Темірді балқытып пішіндегендей, ұста халықтың болашағын да еңбегімен қалыптастырады. Әрбір соққан шегесі, ойған оюы ұрпаққа мұра. Қазақта және түркі, араб, парсы елдерінде Дәуіт пайғамбармен байланыстырған. Неге? Себебі бұл өнер киелі. Менің қолым емес, ер Дәуіттің қолы деп бастаған еңбегін. Адалдықтың, тазалықтың кепілі. Бірақ бүгінгі күні өкінішке қарай, ұста еңбегін көп адам бағаламайды. Халықтың өзі сыйламаса, өнердің бағы ашылмайды. Ұсталарға құрмет болмаса, жас ұрпақ бұл жолға келмейді. Ал ұрпақ ұстаны жоғалтса, халық тірегін жоғалтады. Сондықтан біз еңбекті қадірлеуді қайта үйренуіміз керек. Ұстаны сыйлау, еңбекті сыйлау. Ұстаны қадірлеу, болашағыңды қадірлеу. Өнерді құрметтеген ел ғана өседі, өркендейді. Ұста мемлекеттің жүрегі. Халық өз шеберін қадірлемей, биікке көтеріле алмайды. Құрмет көрсетейік. Бұл біздің рухани парызымыз.